Елімізде санитарлық авиацияның қызметі сын көтермейді. Осыған қатысты тиісті шаралар жедел қолға алынуы керек. Сенатор Ақмарал Әлназарова үкіметке депутаттық сауал жолдады. Ұшақтардың техникалық жағдайын науқастарға медициналық қызмет көрсету және тасымалдау стандарттарына сәйкес келмейді. Қолданыстағы ұшақтар әбден ескірген. Салдарынан кейінгі 3 жылда санавиацияда 14 әуе апаты орын алды. 5 адам, оның ішінде 2 дәрігер қаза тапқан. Сенатор ұшу уақытына тарифті ұлғайту үшін қаржы бөлу қажет дейді. Санитарлық ұшақ арқылы көрсетілетін авиациялық қызмет тарифтері 2016 жылғы деңгейде қалып отыр. Бұл отандық авиакомпаниялардың өндірістік шаруашылық қызметінің жандануына және әуе кемелерінің ұшуға жарамдылығын талаптарға сай ұстауға мүмкіндік бермей отыр. Ал депутат Нұртөре Жүсіптің үкіметке жолдаған депутаттық сауалы балалар кардиохирургиясы саласына қатысты. Айтуынша, жүрек реанимациясы мен қарқынды терапия бөліміндегі науқастарға антибиотиктер, иммундық дәрілер мен томограф аппараттары жетіспейді. Балалар денсаулығын тексеретін дәрігерлер тапшы. Сенатор мамандардың мәртебесі мен жалақысын көтеру қажет деп отыр. Кепілдендірілген медициналық көмек аясында көрсетілетін қызметтерге тарифтік саясатты қайта қарау да маңызды.